Assalamu alaikum kazak elim. Мен Жамбыл облысы Чу қаласы Төле би ауылының тұрғыны Бақтыбай Бағдат Құрмантайұлы. Өздеріңіз білесіздер, бір жыл ограничение свободы берген. Бүгін сағат 5-те, яғни бүгін сағат 5-те сотым болады. Ана бір жыл ограничениеден бәрінен бас тартқам, орындамаймын сіздердің заңсыз бұйрықтарыңызды деп. Неге десеңіз, оның бәрі заңсыз. Сол бұйрықтарды орындамаған үшін мені бүгін уже соттап жабайын деп жатыр. Енді аняқта уже екінші адам болып қой, сонымен істі бас тартқан солардың заңсыз бұйрықтарынан. Қазақ еліне не айтқым келеді мен? Күш бірлікте, қорықпаңыздар. Қашанғайын жата бересіздер үйсіп. Или біз ғана отыра береміз ба? Енді біріншіден Алла разылығы үшін, екіншіден өзіміздің жер анамыз үшін, үшіншіден бала шағамыз үшін осы құрбан болуға дайынбыз. Не айтам қазақ еліне? Алға Қазақстан, Алға Көше партиясы, күш бірлікте, қорықпаңыздар, шығыңыздар, айтыңыздар.